Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, өтініш біліп жүремінге жазыласыз ба? Видеоға лайк бассаңыз, мен қатты қуанамын, әрі қатты риза болып қаламын. Лайк басты деген үміттемін, подписаться деген кнопканы басты деген үміттемін. Фейсбукте сіздер білдіңіздер ме? Мына обложканы таңдағанда қозғалатын обложканы таңдауға болады. Өз аккаунтыңызға кірдіңіздер, осы жерге басамыз. Одан кейін мына выбрать оформление деген бар. Мен былай біліп тұрдым енді, табиғат, YouTube-та арнайы түрде төртеу, бесеу бар, бұлар да бәрі заңдастырылған ғой, мынаның бәрін сатып алған негізінен Facebook компаниясы. Выбрать оформление, өзінің мысалы мынаны салған суретшісінен салғанмайды ғой енді, мынаны түсірген фотографтардан, мынаны жасаған фотографтардан кәдімгі қыруар ақшаға сатып алған. Так, міне мынау дейтін белгі, қозғалатын белгі. Так, мынауда да ю, мынаны қазір мен бірінші рет көріп тұрмын. Қазір қараңыздар, телефонды оң жаққа қараймын, мынаны қараңыздар. Сол жаққа, жоғарға, төменге, керемет, иә. Жоқ, мынау кәдімгі мен тыңдап тұр, мынаны қараңыздар. Жоқ, картада болды, мен бетсем, ол қозғалып болмайды мына жаққа. Мынау кәдімгі рахат деймін. Менде болды мынандай, мен мынаған таңғалып отқан жоқпын, бірақ таңғалып отырмын. Фейсбукке салатынын таңғалып отырмын. Ал былай. Так, YouTube-тың несі ме? А, мынау автомат түрде өзі жүріп өтеді, неде міне мынандай бар. Сахара, так, дәлі басай, көрейік, сохранить, болды. Так, достарыңызға айтпақшы уведомление. Новости де шығады осы жерде манағыдай. Мен өзгерткенімді міне көрді. А, міне шықты уже, достарыңыз өзі көре алады. Даже мен телефонмен керемет, достар. Осы видеомен бөлісуге де болады. Мен мынаны біреулерден көрдім, мен бірақ ойладым оны бір арнайы бірдемемен жасауға болады деп. Так, астын қараймын, жанын қараймын. Достар, керемет, керемет. Біліп жүремін, жазасыздар ма? Осы видеоның астында Facebook туралы видеолар бар. Қарап шығыңыздар.